Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер, сіздердің назарларыңызға электротехниканың теориялық негіздері немесе электртізбектерінің теориясы курсы бойынша бірінші семинар сабағы. Біз бүгінгі сабақта Кирков заңдарының негізінде тізбектің барлық тармағындағы токты есептейтін теңдеулер жүйесін құруды және токты контурлық токтар әдісімен есептеуді үйренеміз. Яғни бірінші Кирхоф заңдарының негізінде қажетті теңдеулер жүйесін құру. Ол үшін бізге берілгені бірінші суреттегі схема және де әрбір элементтің мәндері берілген. Біз теңдеу құру үшін ең алдымен түйіндерді және тармақтың бойымен жүретін тоқтың санын анықтап аламыз. Бізде тоқтың және де бұл жерде екі тоқ көзі берілген, оны электр қозғаушы күшіне айналдырамыз. Мұнда бізде G екі тоқ көзінің мән берілген, және G үш тоқ көзінің мән берілмеген, сондықтан біз бұны схемада жоқ деп есептейміз. Яғни G екі тоқ көзін электр қозғаушы күшіне айналдыру үшін, осы тоқ көзінің өзіне параллель тұрған жүктеменің кедергісін, сол тоқ көзін тоқ күшіне көбейтеміз, сонда электр қозғаушы күшін анықтаймыз. Яғни оны E2' деп белгілейік. E2' электр қозғаушы күші G2 көбейтілген R2-ге тең. Сонда мәні 35,2 вольт. Яғни бұл схеманы өзімізге ыңғайлы етіп алдық. Яғни 3 тәуелсіз контурға бөліп алдық. Бұл жерде тармақтардың саны 6, соған сәйкес біз анықтауымыз керек болған тоқтардың саны 6 және 4 түйін бар. Кирховтың бірінші заңы бойынша құрылатын теңдеулердің саны берілген сұлбадағы түйіннің санынан біреуге кем. Яғни түйін санын біз B және тармақ санын A деп белгілейтін болсақ, Кирховтың бірінші заңы бойынша B-1 теңдеу, яғни 1, 2, 3, 4, бізде 4 түйін бар. Кирховтың бірінші заңы бойынша 3 теңдеу құрылады, ал екінші заңы бойынша тармақтың санынан бірінші заңы бойынша құрылған теңдеудің санын азайтамыз, яғни 6 тармақ бар, одан 3-ті азайтатын болсақ, яғни 3 теңдеу құрамыз. Ол үшін Кирховтың бірінші заңы бойынша түйіндегі тоқтардың алгебралық қосындысы нөлге тең. Яғни біз өзімізге қажетті мына жерден түйіндерді таңдап алайық. А, Б, С, Д. Кез келген үш түйінді таңдап алуға болады. Яғни бірінші И3 минус И4 және минус И6 тең 0. Ол дегеніміз 3-ші, 4-ші, 6-ші тармақ. Яғни міне 3-ші, 6-ші, 4-ші. Яғни А түйініне қатысты. Түйінге бағытталған тоқтардың таңбасы оң таңбамен, түйіннен шыққан тоқтар теріс таңбамен белгіленеді. Яғни бұл жерде И3 тоқ А түйініне бағытталып тұр, И4 және И6 тоқтары А түйінінен шығып тұр. Сондықтан И3 минус И4 минус И6 тең 0-ге. Екінші С түйініне байланысты қарайтын болсақ, С түйініне И6 тоғы бағытталған, И2 және И1 тоқтары С түйініне кері бағытталған. Сондықтан олардың таңбасы теріс таңбамен, И2 және И1 теріс таңбамен, И6 тоғы оң таңбамен алынады. Кезінші, мынау екінші теңдеу, үшінші И2, И4 және И5. Яғни ол дегеніміз бізде екі, төрт, бес, яғни Д түйініне байланысталдық. Яғни А, С, Д үш түйінге қатысты теңдеулер жүйесін құрып алдық. Енді бірінші, екінші және үшінші тәуелсіз контурларға байланысты Кирховтың екінші заңымен теңдеу құрамыз.
ол үшін біз контурдың бағытын береміз, және де сол контурдың бағытымен бағыттас болатын болса, жаңа тоқтың бағыт, тармақтың бойындағы тоқ контурдың бағытымен бағыттас болатын болса, онда оң таңбамен, егер кері бағытта болатын болса, онда теріс таңбамен аламыз. Яғни бірінші тармақта бізде R2, R4 және R6 жүктемелері бар. R2 және R6 сағат тілімен бағыттас қарайтын болсақ, онда екеуі контурдың бағытына бағыттас және R4 оған қарама қарсы. Яғни міне I2 және I6 оң таңбамен, I4 теріс таңбамен алынған. Яғни ол контурда бізде екі электр қозғауыш күші бар, E2 және E2 штрих. Яғни олардың да бағытын контурмен бағыттас болғандықтан оң таңбамен алынады. Келесі екінші тармақ, бұл жерде бізде R1, R5 және R2 үш жүктеме. R1 және R5 жүктеме бойынан жүретін ток контурмен бағыттас, және R2 жүктемесі орналасқан тармақтың бойынан жүретін токтың бағыты контурға қарама-қарсы бағытталғандықтан минус болады, және ол осы тармақ, осы тұйық контурдың бойындағы электр қозғаушы күшінің алгебралық қосындысына тең. Яғни міне дәл сондай заңдылықпен біз үш теңдеуді де құрып алдық. Яғни Кирхофтың екінші санының тұжырымдалуы ол тұйық контурдағы пассивті элементтердің түсу кернеулерінің алгебралық қосындысы сол контурдағы электр қозғаушы күштерінің алгебралық қосындысына тең. Яғни сол заңдылық бойынша біз екінші теңдеулер жүйесін құрып алдық. Яғни келесі тізбектің тармақтарындағы тоқтарды контурлық тоқтар әдісімен есептейміз. Есептеуді үйренеміз. Яғни міне бізге берілген сұлба контурлық тоқтар әдісімен әрбір тармақтағы тоқтардың мәнін анықтаймыз. Әрбір контурға сәйкесінше шартты тоқтардың бағытын белгілейміз. Яғни бұл жерде бізде сұлбада 3 4 түйін, 3 тәуелсіз контур бар. Яғни бірінші контур, екінші контур және үшінші контур. Жалпы контурлық тоқтарды есептеудің бұдан есептеу алышын есептеу үшін тармақтағы тоқтарды анықтауымыз керек. Міне бұл жерде әрбір тармақтың тоғы, яғни контур мынау I1-де 1, I2-де 2, I3-де 3 контурлық тоқтар арқылы есептелінеді. Яғни I1 тоғымыз бізде міне мына тармақтың бойымен жүреді. Ол I2-де 2 контурлық тоғына тең. I2 тармақ тоғы I1-де 1 және I2-де 2 контурлық тоқтармен анықталынады. Яғни бағыттас болса оң таңбамен, қарама-қарсы болса теріс таңбамен аламыз. Яғни міне бір мына жерде I2 тармағының тоғы былай бағытталған. Сәйкесінше бірінші контурдың контурлық тоғы онымен бағыттас, ал екінші контурдың тоғы оған қарама-қарсы. Сондықтан I1-де 1 минус I2-де 2. I3-ші ток I3-ші контурдың тоғына байланысты және оның бағыты бойынша бағыттас болғандықтан таңбасы оң таңбамен алынады. I3-де 3. I4-ші, яғни мына жерде тармақтың тоғы I1-ші және I3-ші контурлық тоқтармен анықталынады. Бұл жерде I3-ші контурдың тоғы бағыттас, бірінші контурдың тоғы қарама қарсы болғандықтан I3-де 3 минус I1-де 1. Дәл солай I5-ші және I6-ші тоқтардың
формасын жазып аламыз. Контурлық тоқтарды анықтау үшін әрбір контурға теңдеу жазып, жалпы теңдеулер жүйесін құрамыз. Яғни, мынау бізде көрсетілген бұл жалпы контурлық тоқты есептеу үшін бізге қажетті болатын теңдеулер жүйесі. Бұл жерде қарайтын болсақ, міне, диагонал бойынша оң таңбамен алынып, қалған бөліктері теріс таңбамен алынған. Бұл жалпы түрдегі контурлық тоқты есептеуге арналған формула. Әрбір контурдың өздік және өзара кедергілерін схемаға байланысты жазып аламыз. Яғни бұл жерде R бірде бір дегеніміз ол бірінші контурға тиісті кедергілер. Яғни бірінші контур R2, R4, R6. R2, R4, R6 үшеуінің қосындысы. Мына жерде R2 дегеніміз ол екінші контурдағы кедергілердің қосындысы, яғни R1, 2, 5. Екінші контурымыз міне R1, R2 және R5. Сәйкесінше R3-те 3 дегеніміз үшінші контурға тиісті жүктемелердің кедергісі, яғни ол R3, R4, R5. Яғни R3, R4, R5. Енді бізде формулада мына жерде контур аралық кедергілер бар. Ол дегеніміз R1-де 2, R1-де 3 немесе R2-де 1, 2-де 3, 3-де 1 және 3-де 2. Олардың таңбасы мына жерде минус таңбасымен алынған. Сәйкесінше R1-де 2 және 2-де 1 кедергілері бір-біріне тең. R1-де 3 және 3-де 1 кедергісі бір-біріне тең, және R2-де 3 және R3-де 2 кедергілер бір-біріне тең. Ол дегеніміз, яғни R1-де 2, 2-де 1 бірінші және екінші контурдың арасында жатқан кедергіні айтамыз. Яғни бірінші және екінші контурдың арасында бізде R2 кедергісі. Жазып аламыз. R1-де 2, R2-де 1 тең R2-ге. Мынау дегеніміз 1 мен 3-ші контурдың арасында жатқан кедергі, яғни ол R4. 1 мен 3-ші контур. Қараймыз. 1-ші контур, 3-ші контур. 2 контурға тиісті бізде R4 кедергісі. Келесі 2-ші және 3-ші контурға тиісті бізде R5. 2-ші және 3-ші, немесе 3-ші және 2-ші контурға тиісті R5 кедергі. Сонымен қатар контурлық электр қозғалғыш күшінде белгілеп аламыз. Яғни ол дегеніміз E1-де 1, 2-де 2 және 3-де 3. E1-де 1 дегеніміз бірінші контурға тиісті электр қозғалғыш күші, яғни оның бағыт контурдың бағытымен бағыттас болса оң таңбасымен аламыз. Яғни бірінші контурға бізде тиісті E2 штрих және E2 электр қозғалғыш күші. Бағыттас болғандықтан контурмен оң таңбамен аламыз. Екінші контурға тиісті бізде тағы да E2 штрих және E2 электр қозғалғыш күштері, бірақ олар бағыты бойынша контурдың бағытына қарама қарсы болғандықтан теріс таңбамен аламыз. Яғни E2-де 2 теріс таңбамен алдық. Үшінші контурға қатысты бізде тек E3 электр қозғалғыш күші, яғни оның бағыты контурдың бағытымен бағыттас болғандықтан оң таңбасымен алынады. Алған мәндерді формулаға қойсақ, мына жерде алынған мәндер арқылы теңдеулер жүйесін жазамыз. Әрі қарай теңдеулер жүйесін Крамер әдісімен есептейміз. Яғни бұл жерде белгісіздер бізде I1-де 1, I2-де 2 және I3-де 3. Контурлық тоқтары, оларды Крамер әдісі арқылы анықтауыштармен есептеп аламыз. Яғни E1-де 1, E2-де 2 және E3-де 3 мәндерін анықтадық. Яғни бастапқы бізде ең басында құрып алған формулаға қойып, тармақтағы тоқтарды есептейміз. Яғни олар не?
олар есептегеннен кейін контурлық тоқтардың әдісімен біздің жүргізген есебіміз дұрыс немесе қате екенін тексеру үшін Кирковтың екінші заңы бойынша құрылған теңдеуді қолданамыз, себебі Кирковтың екінші заңы осы контурға қатысты. Біз оны ең басында ана жерде құрған болатынбыз, яғни алынған мәндерді осы теңдеуге қойып тексереміз. Не тексердік, және біздің есептеулеріміз сомен сәйкес келеді, яғни жүргізген есептеулеріміз дұрыс деген сөз. Назарларыңызға рахмет. Сіздерге универ жүйесінде осы есептерге байланысты тапсырмалар салынған. Әрқайсыңыз өз нұсқаларыңыз бойынша орындайсыздар. Және де түсінбеген сұрақтарыңыз болса, осы тақырып бойынша менен сұрауларыңызға болады. Сау болыңыздар.